Шынымен мені көліктен түсірмексің бе? Қане, түс. Микаэла, бұл мен Сэм. Витвики. Менің кесірімнен ұрысып қалдыңдар ма? Солай ма? Мүмкін сені жеткізіп салармын. Айтайын дегенім, көлігімен сені үйіңе дейін жеткізіп тастайын. Отыр. Қане. Сонымен? Мұндай жағдайға тап болғаныма сене алар емеспін. Егер қаласам тағылып отыр. Оған ренжімеймін. Жоқ, мен сен жайлы айтқан жоқпын. Осындай келеңсіз жағдайға тап болғанымды айтам. Үнемі осылай болады. Білмеймін, әйтеуір маған бұл жігіттер ойнаған, сымбатты, мығым жігіттер ұнайды. Иә, дәл солай. Бұл жігіттер ойнаған. Білесің бе, мен көлігіме қосымша құрылғылар орнаттым. Анау жерге шам қойдым. Ал мұнда айналы шам орнаттым. Шамның жарығы шағылысқанда әдемі көрінеді. Иә. Біздің мектепке жаңадан келдің бе? Биылғы оқу жылында келген шығарсың. Жоқ. Біз сенімен бір мектепте бірінші сыныптан бастап оқимыз. Рас па? Жоқ. Иә, бұрыннан бері. Сонда бізде ортақ дәрістер болды ма? Иә, болды. Қандай? Тарих, лингвистика, математика, жаратылыстану. Есімім Сэм дейсің? Сэм. Сэм Вилтики? Витвики. Құдайым-ау, мені кешір, мен шынымен... Жоқ, оғаш жоқ. Шынымен сені танымай қалдым. Ештен кетпес, ондай болады. Жоқ. Қазір. Кешір, кейбір тетіктерін өзгертіп жақсартып жүрмін. Бұл жаңа көлік. Радио кейде өзі қосылып кетеді, ескі радио ғой. Сондықтан сен жаман ойлап қалма. Ән жайлы айтам. Радионы өшіре алмадым. Өшетін емес. Менде бөтен ой жоқ. Өзіңе қырыңдап отыр деп ойлап отырған шығарсың. Ондай ойым жоқ. Қырыңдауға тұрарлық қызсың. Түсінікті жағдай. Мен сенің досыңмын. Ғашық болған жоқпын. Мұндайды ғашық болғандар ғана істейді. Бірақ мен ғашық емеспін. Айтайын дегенім, ғашық бола алам. Капотташ. Ақымақ. Өшір әніңді. Жаман емес. Қос камералы спорттық карбюратор екен ғой. Керемет, Сэм. Қос камералы? Жылдам жүру үшін екесе көп жанармай бүркет. Жылдам жүргенін атам. Оталдыру тетігінің қақпағы сәл босап қалған сияқты. Солай ма? Мұның бәрін қайдан білесің? Әкемнен, нағыз білікті механик маман. Маған сол үйреткен. Мен мұның бәрін бөлшектеп, тазалап, қайта жинап бере аламын. Қызық, саған қарап техниканы шекілдеуші шағат деп айтпайсың. Құдайым. Иә, техниканың тілін түсінетінімді көрсете бермеймін. Жігіттер көлік жайлы өздерінен артық білетін қыздарды ұнатпайды. Әсіресе тренд. Жоға, қыздардың қозғалғышты қарап тексергеніне мен қарсы болмаймын. Тіпті құптаймын. Жарайды, оталдырып маған көмектесесің. Иә, әрине. Рахмет. Сенен сұрайыншы, егер тренд ақымақ болса, неге онымен жүресің? Жарайды, арғарай жаяу барам. Көлігіңді тезірек жөндеуіңе тілектеспін. Жарайды. Жаяу жүрген денсаулыққа пайдалы емес пе? Құдайым-ау, жоқ. Қане, оталшы, өтінем, тезірек оталшы. Қыз кетіп қалады. Қане. Өтінем. Эй! Тоқтай тұр. Келдік. Сенімен бірге көңілді болды. Мені тыңдағаныңа рахмет. Оғаш жоқ. Қалай ойлайсың, мен жеңілтекпін бе? Жеңілтек дейсің бе? Жоқ. Мүлде олай емес. Бірақ бір қарағанда байқалмайтын шығар, бірақ сенімен түсінісіп, жан-жақты әңгімелесуге де болады. Жарайды. Иә. Жарайды, мектепте кездескенше. Жақсы. Ақымақ. Не айтып кеттім? Бір қарағанда байқалмайтын шығар. Топас. Құдайым-ау. Көлігімді жақсы көрем. Пентагон, ұлттық әскери командалық орталық. Достар, басқа команда түсінген сияқты. Иран, қой.
қарашы достым, Иран ғалымдары үшін тым күрделі, өзің ойлашы. Ал сен қалай ойлайсың? Қытайлар ма? Күмәнім бар. Бұл қытайлықтар қолданатын нәрсе емес. Нөмірі бірінші борт. Бұл бірінші борт. Ұшу дәлізі. Біз жаудың ізіне түсеміз. Қолға түсірген кезде не істеу керектігін білеміз. Бәлкім санаулы адам тірі қалған шығар. Тыңдап тұрмын, президент мырза. Маған шоколадты кекс алып келіңіз, қарағым. Әскери әуе күштеріне тәтті тасуға келдім бе? Қоймаға барып келейін. Ай, қап. Ай, дәмсіз. Естідіңдер ме? Тағы да солар сияқты. Меніңше олар қайтадан жүйені бұзып жатқан сияқты. Охо. Құдайым-ау, мынау қатардағы сигналмен дәлме-дәл сәйкес келеді. Диагностика жасайсың ба? Жасау керек. Я жасау керек. Бастапқы файл жүктелген вирус анықталды. Тыңдаңыздар, олар президент ұшағынан желіге кірді. Бізге аға талдаушы қажет. Олар вирус жүктеп жатқан сияқты. Вирус. Дәл қазір Олар жүктеліп бір жатыр. уақытта вирусты енгізіп, жүйеден көптеген деректерді ұрлап жатыр. Қызыл код, жүйені бұзды. Бірінші нөмірлі борт. Белгісіз біреу ұшақ бортындағы қорғаныс министрлігінің жүйесін бұзды. Мен жүк қоймасындамын, мұнда таза. Тез арада жүйені сөндіру керек. Не? Олардың көздеген осы, барлық ақпаратты көшіріп жатыр. Мырза, қорғаныс министрлігінің байланысын өшіруге рұқсат етіңіз. Барлық байланысты өшіріңдер. Барлық байланысты өшіріңдер. Байланыс үзілді. Арктикалық зерттеуші қара адам табылды дейді. Қара адам 1895 жыл 7 қыркүйекте табылды. Бірінші ескерту. Капитан Викеки, Амундсен. Біреу басты компьютерға кірген. Біріне өзі. Қоймада оқ атылды. Қайталаймын, оқ атылды. Экипаж апатты төмендетуге дайындалыңыз.